Қарағанды қаласында ұл даланың ұлтаралық тілі атты облыстық форум өтті. Басқосуда қатысушы өзге этнос өкілдері мемлекеттік тілде сөз сөйлеп, өнерлерін паш етті. Республика күні қарсаңында өткен форум жайлы әріптесім Мақсат Бесенай тарқатып айтсын. Облыстық форумға мемлекеттік қазақ тілді меңгерген түрлі этнос өкілдері, өңірдегі белсенді тіл ұлт жанашырлары, Қазақстан халқы ассамблеясы мен жастар ұйымы қатысты. Басты мақсат қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтуге жол ашу. Форумда мемлекеттік тілді бір дәрежеде жетік деңгейде меңгеруге мүмкіндік беретін қазақ тілін оқытудың жаңа әдіс-тәсілдері ұсынылды. Ары қарай қалай дамытып жолдарын көрсетіп отсақ, сонымен қатар мына мемлекет тілін қалай ары қарай дамытамыз, жалғастырамыз деп бүгінгі осы мәселені ортамызға салып, талқылап, дұрыс-дұрыс шешімді шығарып, сосын форумымызды дұрыстап өткізуге форумымыз сәттілік болсын деп тілеймін. Мемлекеттік тілдің этносаралық қарым-қатынас тілі ретіндегі рөлін нығайту жайы қатысушылар тарапынан қызу талқыға түсті. Астана қаласынан арнайы келген филология ғылымдарының докторы профессор Юлай Шамилоглы сөз алып, әлемдік деңгейдегі әр ұлт жүргізетін тіл саясатына тоқталды. Одан бөлек жастарды қазақ тіліне оқытып, дәріс беріп жүрген жергілікті этнос өкілдері де өз ойларын ортаға салды. Клубымызда 3 топ ашылған болатын. Бұл әрине қуантарлық жағдай. Клубымызда түрлі ұлт пен мамандық иелері дәріс алуға келеді. Олардың барлығын бір мақсат біріктіреді. Ол мақсат қазақ тілін, қазақ халқының салт-дәстүрлерін, әдет-ғұрпын үйрену. Қоғамда тіл үйренуге не кедергі, немесе қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту жолдары қандай деген сұрақтарға тиісінше ұсыныстар алынды. Достық үйінің тағы бір табысты бастамасы балақайтыбы жаңа жобасының жүзеге асуы. Форум қатысушылары осыны негізге ала отырып, балабақша бүлдіршіндеріне ана тілі, мәдениет, салт-дәстүрді кеңінен насихаттауға шақырды. Бақыттың баспалдағы тәрбиенің бастауы балабақшада. Олай болса, дұрыс бақыт беріп, саналы ұрпақ тәрбиелеуге үлес қосып отырған өзімді бақытты жан санаймын. Біздің туған жеріміз, кіндік қанымыз тамған жер ол Қазақстан. Елге құрмет мемлекеттік тілді үйренуден басталады. Мемлекеттік тіл барлық этносты топтастыратын байланыс құралы. Сондықтан еліміздің әрбір азаматының мемлекеттік тілді білуі дұрыс деген тұжырымға келді форум қатысушылары. Өзге ұлт өкілдерінің домбыра шертіп әндеткен өнерде көпшілікке ұсынылды. Мақсат Бисенаев, Мұрат Төкенов, Бүлдірген Асығат, Сарыарқа телеарнасы.